Самайдағы ақ шашыңның әр талына қарызбын, еш нәрсемен өтелмейді ау парызым. Жауаптымын жанарыңнан сырғанаса тамшы жас, маған бәрі сын. Ауырмашы, аман жүрші, көз алдымда көрініп, арамыздан ұзамашы бөлініп. Көңіліңе қаяу түссе, шырылдайдай жүрегім, жаным егіліп. Асыл ана, жаулығы желбіреген, асыл ана, жүрегі елжіреген. Асыл ана, жаулығы желбіреген, асыл ана, жүрегі елжіреген. Ақ тілекшім, ақ жолдайым, ақ жүректім анашым, бәйек болып қабағымды бағасың. Сан айналып өтсем дағы, таба алмаспын әлемнен сендей жанашыр. Есейсем де аңса. Күлхан әпкетайым, бүгін түнгі сағат 12-де келіп жеткен туған күнің құтты болсын. Денсаулығың мықты болсын. Алла тағаланың берген мықты денсаулығының арқасында балаларыңның, немерелеріңнің, шөбереңнің көрген шөпшектің қызығын көріп, ұзақ бақытты ғұмыр кешкенге жазсын. Бақытты бол, жаным. Алаешка, туған күніңіз құтты болсын. Сізге дүниенің бәр жақсылығын тілейміз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Бала шағаңыз аман болып, немере шөберенің қызығын көріп, бақыттан басыңыз айналып жүрсін. Отбасыңызда тек жақсылық, қуаныш болсын. Біз сізді жақсы көреміз. Осындай әп-әдемі болып, стройная красавица болып, гүлдей жайнап, гүл әпше болып жүре беріңіз. Мерейтойыңыз құтты болсын. Жүзге кел. Апа, туған күніңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын, бала шағаң қызығын көріп жүре бер. Алла бір денсаулық берсін саған. Бәрлерің де аман болыңдар. Тек қана сендердің жақсылықтарыңды, қуаныштарыңды көріп жүрейік. Алланың бір берген денсаулығымен шапқылап жүре бер. Күлхан әпке, 70 жас мерейтойың құтты болсын. Жасың ұзақ болсын. Алланың берген жасын ауырмай, сырқамай өмір сүр. Бала шағаң қызығын көр, немере шөберелерің өсіп өне берсін. Күлхан әпке, туған күнің құтты болсын. Деніңе Алла тағала денсаулық берсін, бала шағаң аман болсын. Тек қана жақсылық болсын. Осындай туған күнге жылдан жылға жете беріңдер. Немерелерің бәрі аман есен болып, тек қана жақсылық болсын. Привет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Привет. Туған күнімен құттықтаймыз. Ал, Женя. Күлхан тәте, сәлеметсіз бе? Туған күніңіз құтты болсын. Жасыңызға жас қосыла берсін. Аман есен болып, денсаулығыңыз зор болсын. Бала шаға немеренің қызығын көріп, ауырмай жүре беріңіз. Тек қана Жақсы жақсылық күндер, тілейміз. қуаныштар көп болсын. Ауырмаңыз. Аман болыңдар. Бәріне сәлем. Күлхан апа, туған күніңізбен! Өмір жасыңыз ұзақ болсын, денсаулығыңыз мықты болсын, 100 жасаңыз, Алланың назарында, бақыттың базарында жүре беріңіз. Немеренің қолынан су ішіп, шөберенің қолынан май жалап жүріңіз. Біз сізді жақсы көреміз. Арамызда өйстіп әдемі болып, құлпырып, денсаулығыңыз мықты болып жүре беріңіз. 100 жасаңыз, туған күніңіз құтты болсын!